Мейлі біреу сені дұшпан санасын, мейлі біреу жаман көзбен қарасын. Сен оларға жақсы көзбен қарай сал, сонда олардан жоғарылау боласың. Бұл өмірде неше түрлі адам бар, сен туралы білмей жатып жамандар. Мына сені жек көреді біліп қой, өзін жақсы көре алмайтын адамдар. Сол үшін де өз өзіңді жақсы көр, алдарыңнан шықсын десең жақсы жол. Жақсы жанды жолықтырғың келсе егер, ең бірінші өзің сондай жақсы бол. Мейіріммен шуақ шашып маңайға, көмегіңді көрсете біл талайға. Мың арманнан аттап өту керексің, бір арманға жету үшін қалайды. Алдарыңнан шықса дағы қандайсың, қыран болып сыннан биік самғайсың. Кешіре біл біреу сені ренжітсе, кешіргеннен кішірейіп қалмайсың. Тірлігіңе қарап тұрып таңдана, тіліндегі уын шашар сонда да. Мына сені өсектейді отырып, қолдарынан түк келмейтін жан ғана. Елің үшін төгілсе егер расшы тер, жақсы адамдар еңбегіңді жақсы дер. Сені жақсы көрсін десең барлығы, бірінші өз өзіңді жақсы көр.